Шетелде тұратын қазақстандықтар Кеңес одағының батыры, еліміздің тұңғыш қорғаныс министрі Сағадат Нұрмағамбетов пен Рейхстагқа ту тіккен Рахымжан Қошқарбаевтың 100 жылдығына арнап флешмоб ұйымдастырды. Бастаманы Чехиядағы отандастарымыз қолдат, елшілік қызметкерлер мен қазақстандық студенттер Прағаны азат етуде қаза тапқан кеңес жауынгерлерінің ескерткіші алдында жиналды. Қазақстан байрағын ұстап, қала көшелерімен 2 шақырым жүгіріп өтті. Мұндай шара алдағы күндері Норвегия, Германия, АқШ және Ресейде, ал 26 мамырда Астанада өтеді. Спорт фестиваліне кез келген азамат қатысып, 2 шақырым жүріп, жеңіс қаһармандарына өз ілтипатын білдіре алады. Қазақтың батыр ұлдары Рахымжан Қошқарбаев пен Сағадат Нұрмағамбетовтің туғанына 100 жыл толып отыр. Осы ретте қос батырдың мерейтойларына арналған бірқатар іс-шаралар өтіп жатыр. Елімізде, шетелдерде біздің де осында жиналған себебіміз батырлардың аруақтарына тағзым етіп, олардың ерліктерін еске алу.